бұрын мына бір әңгіме не ел аузындағы аңыз ба еді, жоқ мектепте осын сабаққа өтті ма есімде жоқ, бірақ біз жас кезде мына бір оқиға айтылатын. Әкесі баласына айтады ғой, бар енді өзің жұмыс істеп өзің ақша тап деп жаңа баласына тапсырма береді да әкесі шығып кетеді. Кеткеннен кейін жаңа анасы, ана деген бұл енді қанша дегенмен андай ғой, балаға жаны ашиды ғой, қиналмай ақ қойсыншы дейді да жаңағы. Сөйтеді да баласына кішкене тиын беріп баласы ойнап келеді кешке таман, айтады балаңа ана тиын, қиналмай ақ қой, кейін әкең келген кезде міне мен ақша тауып келдім деп қолына ұстата сал дейді. Кешке келеді әке, кейін баласы келеді, сөйтіп міне әке ақша таптым деп берген кезінде жаңа ақшаны әкесі алып ошаққа отқа лақтырып жібереді ғой, сонда бала қарап тұра береді. Кейін екінші күні қайттан жіберген кезінде тағы осы нәрсе қайталанады, бала қарап тұра береді, сонда әкесі айтады ғой мына ақшаны сен тапқан емессің деп. Үшінші күні айтқан кезінде, үшінші күні тағы жіберген кезінде анасы айтады ғой, балам болмайды екен, әкең біліп қояды, ұят болар, бар өзің шынымен бір жұмыс істе, бір нәрсе қыл, тауып кел енді кішкене тиын болса деп. сөйтіп баласы барып әйтеуір ананы істейді мынаны істейді, бір тиын тауып келеді ғой, бір жұмыс, қара жұмыс істейді да тиын тауып келеді. Әкесі алады да жаңа тиынды ошаққа лақтырып жіберген кезінде бала қолын ошаққа тығады ғой. Не істеп жатсыз әке, адам өзі мына еңбектермен тапқан ақшасын қалай отқа лақтырып жатсыз деп. сонда әкесі айтады міне мына ақшаны сен енді еңбегіңмен таптың дейді да. осы оқиға бұрын айтылатын. қараңыз бір кісінің айтқан сөзі не дейді, сен жұмыс істеп қатты пейнет қылып жүр, балаң жатса рахаттанып ішіп жеп жатса сенің немерең қайыршы болады дейді. түсіндіре алдым ба? сен жұмыс істеп жатқан кезде балаң шалқып өмір сүрсе бар ғой, немерең қайыршы болады дейді. сол үшін бізге не дейді, балдарымызға бай болудың жолын емес бақытты болудың жолын үйрет деген нәрсе бар ғой. бізге балдарымызға жатып ішуді үйретпеу керек, кәсіп үйрету керек екен ғой балдарымызға. кішкентайынан анау балаңызды ойламаңыз, бүйтіп бақытты қылып өсіргенім сол ішіп жесе болды екен деп ойламаңыз, өзі таба алатын нәрсені үйрету керек екен ғой, сондай жолдарды. пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның өзі жаңағы үйреткен нәрсесі осы ғой, адамға ақша берме, кәсіп бер дейді, қолына кәсіп бер. Абдурахман ибн ауф деген сахаба неге мединеге хижрет етіп келген кезінде оған ансарлар үйін предлагать етті, жаңағы жақсы нәрселер сыйға бермек болған кезінде ол айтты ғой, жоқ алла разы болсын еш нәрселерің керек емес маған, маған базардың қайда екенін көрсетіңдер дейді. болды. сол балдарымызға жаңағы мынандай нәрсені үйрету керек екен ғой негізі. кішкентай кезде өсіп келе жатқан балдарымызға бір зат беріңіз, дұрыс бір затты беріңіз, бере беріңіз, сіздіңкі ғой, бала да сіздіңкі, өзіңіз тауып жатсыз, ол қызғанатын нәрсе емес. бірақ ана балаға соны берердің алдында кішкене бір тапсырма беру керек екен да, ана бала ше мына нәрсені еңбекпен табу деген нәрсені үйрену керек екен да, бала мына нәрсені беремін бірақ сен ол үшін мынаны істе деген сияқты. одан кейін жаңағы кішкене осы дүние табу бұл да бәрібір қажет нәрсе да, жолдарын көрсету керек екен да, балам мынаны істеп келсең мынандай болады, анда санда шынымен ақыға да жұмыс істетіңіз. не дейді, балаңды тоқтыққа үйретпе дейді, тоқтыққа барлық адам көне алады, балаңды анда санда аштыққа да үйрет, аштыққа адамдар көне алмайды дейді да. рас, қараңыз көріп жатқан нәрсе ғой, мынау күніге сникерс жеп жүрген балдар бар ғой, оларға сіз үйіне бір барып қалған кезінде ше қолына мә балам деп сникерс ұстатсаң ше қарап тұра береді ол, ол алмайды ол. ал ондай нәрсені көп жемей жүрген балдарға кейбір үйлерде апарып берсеңші, ол кәдімгі оның қуанғанын көріп ше сол бақытты болады анау ше, қуана алады да ол бала ше, ана күнде жеп жүрген бала қуана алмай да қалады ол, өйткені оған уже ол анау қызық емес та ол нәрсе. сол үшін балдарымызға жігіттер кәсіп үйретейік, жастайынан жастайынан кәсіп үйретейік, балам ананы істе. шынымен қараңыз, анда санда балаңызға қой бақтырыңыз, балам қой бағып кел мынандай нәрсе беремін деген сияқты. солай не істейді, өзінің аузына өзі қолын жеткізе алатын болсын да бала.
ертең саған сеніп алып масыл болып жатпасын бала. Сен дүниеден өтіп кеткеннен кейінше не істерін білмей далбасалап кетпесін бала. Өзінің күнін өзі көре алатындай жағдайды. Бала енді қараңыз. Бауыржан Момышұлы деген атамыз не дейді? 20 жас, 21 жасқа дейін подвиг дейді ғой. Бір ерлік істемеген жігіт жігіт емес дейді да. 20-21 жасқа дейін. Біз 20-21 жаста әлі есіміз жия алмай жатырмыз ғой.